Ақтауда заңсыз құрылыстарды сүріп тастап жатыр. Бүгін қаланың 9 өндірістік аймағындағы нөмірі 38-ші жер учаскесінде заңсыз жүргізілген құрылыс бұзылды. Жауаптылар жиналып, арнайы техникалармен қиратылды. Тағы қанша нысан заңсыз салынған? Тақырыпты әріптесім Жансая Жанұзақ тарқатады. 9-шы өндірістік аймақ нөмірі 38-ші жер учаскесіндегі заңсыз құрылыс сүріліп тасталды. Бұған дейін облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы бұл ғимаратқа жоспардан тыс тексеру жүргізген. Нәтижесінде кәсіпкердің рұқсат құжаттарын рәсімдемегені, эскизі келісілмегені, жұмысшы басының сақталмағаны анықталған. Осыған сәйкес басқарма әкімшілік шара қабылдап, құрылысты тоқтату бойынша нұсқама берген. Алайда кәсіпкер мұның ешбірін елемепті. Алайда кәсіпкер тарапынан бізбен берілген қолдамаған құқықтық актілерді елеген жоқ. Сол себепті біздер өз бетімен салынған құрылысты мәжбүрлі бұзу деп сот органдарына талап арыз жолдадық. Бүгінгі таңда соттың шешімі заңды күшіне енді, яғни басы бірінші сатыда сот шешімімен, одан кейін апелляция тұрғыда да қаралды. Осыны қазіргі таңда біздер атқару парағын жүргізіп жатырмыз. Соттың шешімі заңды күшіне енді, нысанды мәжбүрлеп бұзу туралы шешім шығарылды. Осыған орай жауапты органдар заңсыз құрылысты бұзуға кірісті. Біздің өндірісімізде Маңғыстау облысында экономика соттың шешімі бар, яғни 6 сәуір 2023 жылы сот шешімі заңды күшіне енген. Заңды күшіне еніп, борышкерге хабарлама таныстырылған, яғни мысалы мына жердегі құрылыс объектілері заңсыз деп танылған сот шешімімен. Яғни өзіне ерік түрде орындалуы хабарлама жіберді, алайда борышкер бүгінгі таңда өз еркімен орындаған жоқ. Сол себепті өкілетті органдардың қатысуымен бүгінгі таңда сот шешімін орындау барысында құрылыс объектісі мәжбүрлеп бұзылуда. Ақтау қаласында заңсыз салынған тағы 28 құрылыс бар. Басқарма барлығына әкімшілік шара қабылдап, нұсқама берген. Бүгінде 26 нысанға қатысты шешім шыққан, оның 21-і заңды күшіне енген. Жансая Жанұзақ, Саламат Қайыпов, Дидар.